Ауру астан десекте көпшілігіміз жүйелі тамақтана бермейміз. Ал мұндай жүйелі тамақтанбағанның арты гастрит ауруына әкеліп соқтырады. Армысыздар, эфирде денсаулық бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламада гастрит ауру жайында айтатын боламыз. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы терапевт-дәрігер Динара Ақылбаева. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Динара ханым, ең алдымен біз әңгімемізді бастамас бұрын сюжет көріп алайық, экранға қараңыз. Асқазанның шырышты қабатының қабынуын гастрит деп атаймыз. Бұл ауру көбіне мезгілімен тамақтан бағаннан тез дайындалатын майлы, құрғақ тамақтарды ұзақ уақыт пайдаланғаннан және спирттік ішімдік ішіп, шылымды аш қарынға тартқаннан пайда болады. Осы кезде асқазанның шырышты қабығы тітіркеніп, асқазан сөлі шамадан тыс көп бөлінеді. Нәтижесінде ас қорытылатын мүшеде гастрит пайда болады. Сондай-ақ бұл сырқат жүйкесі жұқа адамдарда кездеседі. Бұдан бөлек бауыр, өт, ұйқы безінің қызметі бұзылғанда адам гастритке шалдығады. Ең алдымен біздің бірінші сұрағымыз асқазан туралы айтып кетсеңіз. Асқазан ол біздің ас қорыту жүйемізге жататын мүше болып табылады. Асқазан ол біздегі ішкі құрылыста орналасқан өңештен кейінгі асқазан болады. Асқазаннан кейін 12 ішек, ары қарай ішекте аш ішек, тоқ ішек деп бөлініп кете береді. Асқазан өзі-өзі үш қабаттан тұрады. Бірінші шырышты қабаты, екінші шырыш ашты қабаты және төртінші бұлшықетті дәнекер тінді қабаты деп айтамыз. Яғни шырышты қабатының қабынуы осы гастрит деп айтатын бұл ішкі қабаты ғой. Ішкі қабатының бірінші қабаты. Ол жерде шырышты қабатының ол өзінің әр механизмдері бар, әрекеті өтуі. Мысалы, шырышты қабатында ол жерде шырыш көп бөлінеді өздерінен. Соның асқазаны шырышты қаптап тұрады. Ол өздерінде аймақ-аймақтар немесе бугорок деп айтамыз, сондайлар болады. Ол жерде бізде экзокринді сөлдер бөлінеді, асқазан сөлдері. Соның қатар оны қаптап, өзінің асқазан сөлдер бөлінген кезде өзін қайта-қайта нетіме тітіркендірмеу үшін шырышты қабат қаптайды. Одан кейін ол шырышты қабаты, шырышты асты қабатында ол дәнекер тінімен бай қабат, ол жерде қан тамырлар, капиллярлар өтеді, нервтер жүйесі болады. Олардың бәрі қоректеніп, әрбірі өзінің қызметін атқарады. Одан кейін бұлшықетті ол қимылдық қызметі ары қарай сіңіреді. Ол өзі асқазан ол сіңіру қызметі бар, және қорыту қызметі бар, және механикалық тұрғыда қызмет бар оның. Жылжытады. Аха, оны. Бірінші асқазан мысалы тамақ келіп түскен кезде оны бірінші қорытады. Қорытқанда ол механикалық қызметі деп айтады. Одан кейін химиялық қызметі деген ол біздегі сөлдер бөлін оны ыдыратады және өзіне ішіне сіңіреді. Керек нәрсені алып, одан ары қарай 12 ішекке қарай жібереді. Яғни дәруменді, керек дәруменді алып қалады да. Жаңағы үш қабаты үш түрлі қызмет атқарады ғой асқазанның. Жақсы. Ал гастрит қалай пайда болады, басты себебі не? Гастритің басты себебі ол асқазан ішкі қабаты бағана шырышт қабат деді қой, соның қабынуынан пайда болады. Ол жерді қабынған кейін әртүрлі себептер болады. Мысалы, сыртқы орта факторларының әсері, мысалы, ыстық су, немесе химиялық заттармен күйдіріп алу, мысалы, алкогольдер, этанол, мысалы, келер әдейі мақсаты біреу білмеген мақсатта ішіп алып, оны күйдіріп алады. Сонымен термиялық жаңа айтып кетті, ыстық суықтан және тағамның көп мөлшерде қолдану және несі майлы болу немесе көп қуырылған тамақтар болу соларда әсер етеді. Және уақытысында тамақ ішпей аз жүрсек ашылуда көп жүрген әсер етеді. Осының да салды, көп тамақтан адаммайды, аз тамақтан адаммайды, яғни қалыпты жағдай тамақтану керек. Қанша жастағы адамдар бейімделеді бұл ауруға? Бұрында бізде статистика бойынша көбінесе студентке жастан бастап одан жоғары болып келетін. Әрбір сәтте және тағы айтатын себептердің бірі мысалы көптеген дәрі дәрмектер ішеді ғой. Оларды алып келеді. Оның түрлері де бар, мысалы қабынуды басатын дәрілер, аналгин, аспирин дейміз, олар көп жиі шақыратындар. Сонымен және стресстік жағдайлар. Көбіне студенттер деп айта тұрамыз, оны көп экзамен болады, көп жағдайлар болады. Уақыт тамақтанбайды. Сол кезде. Ал қазіргі заманда уже қазір көп мысалы фастфуд тағамдар өте көп. Газдалық сусындар көп, сонымен байланысты оны балаларды жиі қолданады, қазір кішкентай балаларда да кездесіп жатады. Мысалы 5 жастан жоғарыларда да асқазан ішек ауруларында. Яғни қазіргі заман тез дайындалатын тағамдар осындай ауру тудырады, иә? Бұл ауру еркектерде көп кездесе ме, әйелдерде ме?
негізік бұрында еркектерде ғана көп кездеседі деп айтады, оның себебі жаңа психомоторлық жағдайда деп айтады. Олар мысалы әйел адам біз қандай бір стресс болса, оны сыртқа шығара аламыз ғой. Айтып болсын, сөйлеп, жылап болсын, шығарып саймыз. А еркек адамдар ішінде сақтайды. Іште сақтайды. Жаңағыдай қайғы, мұңды көп нәрсені іште сақтағанның өзі осы ауруға алып келеді, иә. Жүйкенің нервтерді бағана қоректендіреді ғой, сол импульс көп түседі сол жерге. И сол жерде не атрофияланады. Ол атрофияланғаннан кейін шырт қабаты. Одан кейін ары қарай жараға ауып кетуі мүмкін, не басқа ауруларға ауып кетуі мүмкін. Яғни жаңа бір қызметі бұзылса, осы ауруға алып келеді ғой, кез келген қабатының, асқазан. Онкологияға да алып келуі мүмкін. Жалпы гастрит ауруының қанша түрі бар? Қалай бөлесіздер оны? Жіті гастрит деп және созылмалы гастрит деп бөлеміз. Ол не жіті гастрит? Жіті гастрит ол остр деп айтады, орысша айтқан кезде. Ол белгілі бір препараттарға байланысты болуы мүмкін, немесе сол кезде осы бір стресстің кезінде мысалы қайғы мұң жағдай болуы мүмкін отбасында, және тамақты мысалы көп сол кездерде көп байланысты, немесе мүлдем пайдаланба. Сол кезде жіті өзінің белгілері болады, симптомы. Ал созылмалы ол мысалы баған дәрі дәрмектерде ұзақ жүріп, ол созылмалы ол жіті гастрит сияқты емес, ол біраз ақырын ақырын шырт қабатын өзі қабынып барып одан бастайды. Яғни жіті деген ол жедел қазір ғана пайда болған нәрсе ғой, тез белгілі бір себептерден. Ал жаңа созылмалы деген ол ұзақ уақыт сақталып жүріп жүріп бір мезетте шыға салады, бір уақыт талап етеді. Жіті сияқты сонда приступтар беруі мүмкін, бірақ оның айырмашылықтары да болады клиникалық. Осы сіздердің алдарыңызға науқас мысалы осы аурумен ауырып келіп делік, сіздер осы ауру сол науқаста бар екенін қалай анықтайсыздар? Сыртқы сөзіміз бауыры, бүйрек, пальпация, перкуссия дейді, өзіміз зерттеу сыртқы объективті тұрғыда қараймыз, шағымдарына қараймыз, сонан кейін анамнезінен сұраймыз, мысалы наследственность дейді, мысалы бұрында тұқым жолымен бауыр бар ма еді деп сұраймыз. Сонымен қатар сол кезде соңғы кезде алкоголь қабылдандың ба, оларды да сұраймыз. Одан кейін клиникалық тұрғыда анализдерді аламыз. Талдау жасайсыздар? Талдау жасаймыз. Одан кейін ФГТС қатипс, ФГТС. Қандай талдауларға жібересіздер? Сол ана жалпы қан анализі, биохимиялық анализ. Сол арқылы анықталады. Зәр анализі, диастаза мочинді тексереміз. И және инструменталдық зерті УЗИ ішкі органдарды тексереміз. Және ФГТС дейді, ол фиброгастроденоскопия дейді, өңеш асқазан 12 ішекті қарайтын осы лазерный жоқ не эндоскоп арқылы зерттейміз. Түсінікті. Бұл ауру жаңа ата бабаларын зерттейміз, ауырды ма тұқым қалаймыз оны? Көбіне бұл өзі және гастриттің тағы да бір түрлері болады деп, аутоиммундық және мысалы бактерияға байланысты болып бөлінеді. Аутоиммунды ол иммунитеттің тапшылығына байланысты пайда болатын болып келеді. Ол көбінесе көп жағдайда тұқым қуалайды. Ал кейінгі мысалы себептеріміз осы сыртқы орта өзіміз өмір сүруімізге байланысты, тамақтану қоректенуімізге байланысты. Яғни тұқым қуалайтын түрі де болады, тұқым қуаламайтын түрі де болады, иә, бұл ауру. Енді аутоиммундық ол өте жиі кездеспейді, өте сирек кездеседі. Ол несін қышқылдықтарымыз, асқазан сөлі қышқыл көбейеді, соның факторы өзін оны зерттейді, сол арқылы аутоиммундықты зерттейді. Бұл гастрит ауру жұқпалы ма? Бір үйде бір адам ауырса, екінші адамға беріле ма? Бұл кезде бізде егер айттық қой, мысалы психоматорлық жағдайларда болса, сонымен қатар препараттарға байланысты жаңағы хеликобактер деген бактерия болады бізде. Ол бактерия ол көп бөлінгеннен кейін ол жұқпалы түрінде мысалы ол мысалы ауа тамшылы жұқпайды, кері препараттармен мысалы болуы мүмкін. Бірақ енді хелика қан арқылы жұға ма сонда? Жоқ, қан арқылы жұқпайды. Ол хеликобактер бактерия болады өзі. Пилори. Хеликобактер пилори деген. Ол соның көбеюінен ол да осы асқазанның гастрит ауруына алып келуі мүмкін. Асқазан жарасы дейміз, гастрит деп жатамыз, осы екеуінің айырмашылығы неде? Жара деген ол язва деп аталады. Гастрит ол шырышты қабатының ғана қамыды, ал жара кезінде ол шырышты, шыршасты және бұлшықетке дейін қабынуы мүмкін. Үш қабатта. Иә, оларда қабынуы мүмкін. Яғни гастрит ол жараның пайда болуынан жаңа хабардар береді ғой. Гастрит болып ауырсаңыз, значит жара пайда болып келе жатыр деген сөз. Немесе емдемесең болады деген сөз. Ол соны атрофиялық деген түрі болады. Содан ары қарай уже язваға. Язвадан емдемесе ол бір емес, бірнеше язваға кетіп қалуы мүмкін түрлері. Жақсы, онда біз осы гастриттің үй жағдайында емделу туралы шағын ғана сюжет жасап едік, көріп алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз.
Мамандардың айтуынша, гастрит ауруын уақытында емдеу қажет. Ол үшін күнделікті ас мәзіріңізде сүтті, етті тағамдар мен жеміс жидектердің болғанын қадағалаңыз. Күніне 2 литр су ішуге тырысыңыз. Бір күнде мұндай көп мөлшерде сұйықтық іше алмасаңыз, аз-аздан қосып отырсаңыз да болады. Сондай-ақ тез дайындалатын фастфудтар мен қуырылған тамақтарды жеуден аулақ болыңыз. Газдалған сусындар да асқазанға барынша зиян келтіреді. Сондықтан газ бар суларды ішуден бас тартыңыз. Егер бұл аурудан уақытында емделмесеңіз, арты асқазанның ойық жарасын алып келуі әбден мүмкін. Ал ойық жараның рак ауруына шалдықтыратынын ескеретін болсақ, гастритті дер кезінде емдеген анағұрлым тиімдірек болмақ. Ал енді еміне тоқталсаңыз, сіздер медицинада қалай емдейсіздер гастритті? Біз енді медицина туралы дәрі-дәрмектермен емдейміз. Сол бірінші диетасына қараймыз. Осы жаңа айтылып отқан майлы тамағындарды, фастфудтардан шектендер деп ол дұрыс, ол айтылып отырғандар. Жаңа сүтті тағамда су ішу керек деген ол да дұрыс айтылған. Ол да емдік, емдім, диета дейміз оны. Екінші режим мысалы, кейбіреулер болады, күні бойы түн ұйықтамай, күндіз ұйықтап немесе ұйқыдан алады, ол да әсер етеді. Ұйқының ауысуы. Аха, онда содан кейін дәрі-дәрмектер одан кейін өздерінің топтарына бөлінеді. Мысалы, түріне қараймыз, мысалы, клиникалық жаңа зерттемелерге қараймыз, соған қарап сүйеніп дәрі береміз. Мысалы, қатты бактерия жағы көп болатын болса, жаңа хеликобактер, онда антибиотик береміз, амоксициллин, клариптомицин. Қанша уақыт емдейсіздер? Жатқызып емдейсіздер ма? Негізі гастрит ол амбулаторий тұрғыда емделеді. Ал жара не ол стационар немесе стационар самежайшы деген күндізгі стационар болады. Соған жібереміз. Ал негізі үй жағдайында жаңағыдай емделсе, сіздер дәрі берсеңіздер, тағайындасаңыздар, тегін беріле ма, дәрілер жоқ әлде олар өздері сатып алады ма? Гастрит кезінде ол созылмалы гастрит кезде айтып тұрмыз ғой міне, ол қазір қарап отырсақ қазір 2-1 бар. Ал жара ауру ол белгілі бір факторға байланысты, сондайға болады. Оларды біз диспансерлі есепке аламыз, мына гастритті де және де неге де аламыз, язва деп айтамыз ғой. Бірақ язваға бесплатный препараттар, тегін дәрі дәрмектер беріледі язваға, не жара ауруына. Ал неге гастритқа оны адам өзі сатып алу керек? Бұл аурудан толық жазылып кете ма? Иә, жазылып кете алады. Ол бәрін сақтанып, осының бәрін жақсы дәрілерді уақытылы ішсе, бізде мысалы болады, дәрі дәрмектерді жазып береміз, айтып береміз, иә деп кетеді, одан кейін келеді, жоқ, мен ешқайсысын ішкен жоқпын деп. Бұл аурудың егер асқынған түрінде, жаңа гастрит асқынса, емделмей жүре берсе, жаңағыдай ота жасайтын кездер бола ма? Ота арқылы емделе ма гастрит? Ота деген кезде ол тек қана мына жара болады ғой, жарадан жара болады, жарадан өзі қан ағуы мүмкін ішкі органға, жара жарылып кетіп сол мақсатта қан ағуы мүмкін. Ол қан аққаннан кейін ол ішкі орган, ол ары қарай қан көп кетуінен адам анемия, одан ары қарай төмен түсіп кетіп давление түсіп кете беруі мүмкін, және ішкі органдарда қатты ауру сезім беріп ол ары қарай басқа ауруларға ауып кетуі мүмкін. Ал ең қатты асқынуында не істеуі мүмкін? Адамды өлімге апара ма? Бұл егер емделмеген жағдай болса, осы жарадан қан кетіп үйде өліп кете кетуі мүмкін. Сол үшін сол хирургиялық операция жасайды асқазанға. Сол белгілі бір бөлігін алып тастайды. Мысалы жара болса, жара соларға байланысты. Белгілі бір бөлігін алып тастайды асқазанға, яғни егер жарадан асқынып ары қарай қанды кетіп жатқан жағдай болса, сол кезде ғана. Ал былай одан кейін алып тастағаннан кейін толық жазыла ма? Одан кейін ол диета сақтайды, белгілі бір бөлігін алып тастайды, полный алмайды ғой, белгілі бөлігін алып тастайды, соны диета сақтайды, дәрі дәрмектерін ішіп, енді адамның өзіне де байланысты. Енді яғни аз аздан ішіп күтіну керек дейсіз ғой. Ал жаңа гастрит өзі асқынып ойық жараға айналса, ойық жара жаңағыдай ісік раққа айналса, яғни сол кезде ота жасап нені асқазанды түгел алып тастайтын кездер болады ма? Енді ол мысалы көбісі онкологиялық тұрғыда болады, бірақ енді ол кезде басқа орган нелерге, ішкі органдарға метастаз дейді ғой, берілмеген, тек қана осы асқазан бірінші екінші степінде өзінде ғана болатын жағдай болатын болса, сол кезде алып тастау мүмкін. Яғни бірінші екінші сатысы кезінде жаңа рак ауруының алып тастайсыздар. Ал ол асқазан потом жоқ болса қалай құртады оны асқазанды? Бұл жерде бізде 12 ішек бар. Асқазан полный өзі антральды бөлігі деп бөліктер бөлінеді ғой, пилорикалық бөлігі, оның бір белгілі бір жерін алады оны. Қалғанында оны асқазан қорыту үшін дәрімектер беріп тұрамыз, күш түспеу үшін. Яғни дәрі арқылы қорытып отырады, ол ары қарай қиынырақ дейсіз ғой. Қалыптасып келгенше біраз уақыт кетеді. Ол 12 ішектен де өзінің сөлін бөледі, өт жолынан да сөл бөледі, сонымен ыдырап қорытып кетеді. Қалай алдын алуға болады бұл аурудың? Енді бірінші диетамызды сақтау керекпіз. Енді бірақ бәрі енді диета дегенімен
Анда санда енді болады енді. Жегенге енді еткенше. Еркелетуге асқазанда. Асқазанда. Не жеген келеді, соны жеу керек. Екіншіден сол майлы тамақтар көп жеме керек. Қуырылған және осы фастфудтар көп жеме. Олсын бәрі олар тез қорытылып кетеді. Сөл көп бөлінеді оның қызметін жасату үшін. Соған байланысты бактерия де көбейеді. Бактерияны көбейген сайын асқазанға ауыр сезімдер беріледі. Яғни кез келген жаңаға бас қойдыратын, жаңа тез жазатын дәрілерді ішпеу керек, мезгілімен дұрыс тамақтану керек, және шамадан тыс шамадан аз ішуге де болмайды. Жақсы, онда бізде алдын алу туралы сюжет жасадық, қазір көрейік. Гастрит ауруының алдын алу үшін таңертең ұйқыдан тұрғанда 2 стақан су ішкен дұрыс. Себебі сұйықтық әлі тамақ қабылдауға дайын емес асқазанды жұмыс істетіп, ас келе жатқанынан хабар береді. Және асқазан жолдарындағы қалдықтарды тазалап, жуып өтеді. Арадан 40 минут өткенде ертеңгілік асты толыққанды қабылдауға жет. 2 сағаттан кейін міндетті түрде іске басар жеңіз. Ал түскі мезгілде сорпа және қою тамақ тұтынғаныңыз абзал. Сағат 15-16:00 шамасында айран немесе алмасынды жеңіл тіске басар жесеңіз, асқазан жақсы жұмыс жасап тұрады. Ал кешкі асыңызды сағат 18:00-ге дейін жеп үлгеріңіз. Кешкі 6-дан кейін тамақ жемеуді әдетке айналдырыңыз. Ұйықтаймын дегенше қарныңыз ашса, сәбіз, қырыққабат, қияр, алма жеп асқазанды алдасаңыз болады. Сол кезде ғана сіз өзіңізде гастриттің болмауының алдын аласыз. Кешкісін сағат көбінесе жағдайда 9-10 таман көп тамақ ішкеннен кейін ол біз бірден жатқа аламыз ғой. Оны жүрмейміз, қорытпаймыз. Сол кезде ұйықтап жатқан кезде асқазанның күші қорыту қызметі кішкене төмендейді. Көп екі есе жұмыс істейді де бұл жерде. Сөлді көп бөлінуі мүмкін. Сол себепті таңертең тұрған аузын жағымсыз иіс келуі мүмкін. Немесе асқазанды қыжыл, басқа не себептер әсер етуіне байланысты осы мазалауы мүмкін. Мен өзім естігем, негізі тамақ ішіп болғаннан кейін ол 4 сағат ішінде қорытылады, 4 сағаттан кейін бірақ ұйықтау керек деп. Иә, негізі солай айтылады. 4 сағат тамақтың күшіне байланысты. Ауыр тамақ, ет тағамдары 6-7 сағатқа дейін, 12 сағатқа дейін кетеді. Негізі 6-дан кейін көп ауыр тамақ жемеуге тырысу керек қой, гастриттің алдын алу үшін. Енді бағаны бер үлкен кісілерде гастрит туралы жатамыз, осы жас сәбилерде гастрит ауру кездеседі ме? Иә, кездеседі. Ондайларда бар. Мысалы, біз қазірде 15 жастан жоғары қараймыз, келіп жатады. Мысалы, ФГТС-тен зерттеме жасаған кезде, сол кезде көріп жатамыз, гастрит деп белгісіне диагноз қойылып тұрады. Соны ары қарай емдейміз, оларға айтамыз. Өздеріне де сұраған кезде айтады, ята дұрыс тамақтанбаймын деп айтады. Немесе айтады, постоянно донер жеймін, фастфуд жеймін деп қана айтатындар да. Егер 15 жастан төменгілер кездессе, төмен жастағылар, оны қалай емдейсіздер? Оларды дәрі-дәрі мектебімен емдейміз. Ең алдымен осы гастрит пайда болып келе жатқанда адамда қандай белгілер пайда болады? Бірінші себептері қыжыл болуы мүмкін. Екіншісі асқазан бөліктегі ауру сезім болуы мүмкін. Сонымен тамақтанғаннан кейін де ауыр батып тұру мүмкін. Бату сезім, қыжыл көп мазалайтын. Сонымен көп жағдайлар айтады, аузынан жағымсыз иіс келеді, бірақ тісімді емдеттім, тісім бәрі дұрыс дейді. Бірақ ол асқазанда да ішкі құрылысқа байланысты болуы мүмкін. Әлсіздік, тамаққа тәбеттің төмендігі осының бәрі де осы аурудан белгі береді ғой? Береді, белгілер береді. Динара Ақылбаевна, сізге көп-көп рахмет, келіп осы гастрит ауруы жайында біздің көрермендерімізге үлкен мағлұмат бергеніңіз үшін. Рахмет, сіздерге де сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Айтқаныңыз келсін. Ал қымбатты көрермендер, дұрыс тамақтану денсаулық кепілі екенін ұмытпайық. Ендеше басты байлығымызды бағалай білейік. Келесі кездескенше сау болыңыздар.